Ал Талдықорған медициналық колледжінде алғаш рет зағип жандарға массаж жасауды үйрететін бөлім ашылды. Енді топқа қабылданған студенттер тегін түрде білім алады. Бұл мүмкіндікті облыс әкімдігі жасап отыр. Әлікен Дәркенбаев шаңа бөлімге алғашқылардың бірі болып қабылданған 29 жастағы жігіттің осыдан 4 жыл бұрын 12 мүшесі сау болатын, бірақ қос жанарына дерт жабысып, кенеттен жарық дүние тас қараңғыға айналған. Тағдырдың жазуына шаңырақ көтерген баласы бар Әлікеннің сағы сынбады. Енді міне 2 жылда массаж жасаушы мамандығын меңгеріп, халыққа қызмет көрсетем деген мақсаты бар. Зағип жандарға 2 жұмыс бар деп айтады. Негізі осы біріншісі массаж, екіншісі музыкамен айналысуға болады дейді. Бізге үлкен мүмкіндік туып тұр. Халыққа массаж жасап, жаңағы көмектесемін деген ойым бар. Қос жанарынан айырылған жандардың мүмкіндігін шектемеу мақсатында оларға барлық жағдай жасалуда. Сабақ көбіне аудиотаспаларды тыңдау арқылы жүргізіледі. Мамандардың айтуына қарағанда, зағип жандардан жақсы маман шығады. Себебі олардың саусағында сезімталдық қасиет басым. Облыс әкімдігінен үлкен грант бөлініп отыр, 2-3 миллиондай тегін оқытатын болады балалар, және де олар 15 мың көлемінде шәкіртақы тағайындалады. Массаждың түр-түрін игеретін болады. Соның ішінде мысалы нүктелі массаж дейді, сегментарный массаж дейді, спортивный массаж, сонан кейін мануальная терапия деген осы мамандықтарды игереді. Қазір алғашқы топтың студенттері теориялық білім алуда, келесі жылы негізгі мамандарына машықтанады. Егер талапкерлер қатары көбейіп жатса, келер жылы жаңа бөлімге бөлінетін орын саны ұлғайтамыз, дейді колледж басшылығы. Самал Қабышева, Жеңіс Әбдірешев, Информбюро 31-ші арна, Алматы облысынан.